Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге Каспий магазинде жұмыс істеу үшін қалай ИП ашу керектігі жайында айтатын боламын. Ең алдымен Каспий приложениясына кіреміз. Госуслуги, штраф и налоги деген бөлім таңдаймыз. Зарегистрировать ИП дегенді басамыз. Зарегистрировать ИП қайтадан. Онда өзіңіздің ИП-ныздің данныйын енгізесіз. Яғни название вашего ИП бұл жерде өзіңіздің есіміңізді немесе тегіңіз жазсаңыз болады. Адрес деятельности деп тұр, город или область, налоговый орган таңдайсыз, улица, микрорайон, дом, квартира номерін жазып, продолжить батырмасын басасыз. Осы жерде тексеруден өтесіздер. Основной вид деятельности деп шықты, яғни біздің ИП-мыздың жұмыс жасайтын бағытын таңдаймыз. Мына жерде выбрать вид деятельности дегенді басамыз. Бұл жерде неше түрлі бағыттар шығады. Егер сіз ИП-нызды Каспий магазинде жұмыс жасау үшін ашатын болсаңыз, 47910 деген кодты тересіз. Мінекей, розничная торговля путем заказа товаров по почте или через сеть и интернет. Осы бағытты таңдаймыз. Продолжить батырмасын басамыз. Мұнда дополнительные виды деятельности деген шықты. Мұнда продажаға қатысты қосымша бағыттарды қоссаңыз да болады, қоспасаңыз да болады. Продолжить батырмасын басамыз. Дәл осы жерде налоговый режим деген шығады. Егер сіз ИП-ны ең алғашқы жылы ашып жатқан болсаңыз, упрощенная декларация дегенді таңдауға кеңес беремін. Продолжить батырмасын басамыз. Осы жерде сіздер начать кнопкасын басып, фото верификациядан өтесіздер. Барлығы жақсы дұрыс өтілгеннен кейін ИП-ларыңыз ашылатын болады. ИП ашылғаннан кейін сол данныйларды пайдаланып Каспий Pay'да Каспий магазин ашамыз, бірақ ол келесі видеода көрсетіледі. Айтылған ақпарат ұнаған болса, мен YouTube каналыма тіркеліп лайк басып қоюды ұмытпаңыз. Алда тағы да осындай пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын.